Бразилияда шағын ұшақ тұрғын үйдің төбесіне құлап, екі адам қаза тапты, тағы 12 тұрғын жарақат алды. Оқиға Сан-Паулу қаласында болды. Кампу-ди-Марти әуежайынан шыққан ұшақ көп ұзамай жерге құлдилап, шаһардағы екі қабатты үйге барып түскен. Салдарынан өрт шығып, бірнеше көлік жанып кетті. Әзірге шағын ұшақтың апатқа ұшырауына не себеп болғаны белгісіз. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталып, тергеу жүріп жатыр.